Ассалому алейкум, қадырмен дүгірермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Біз біргеміз қайырымдылық акциясы жалғасып жатыр. Кербұлақтық 200 отбасына көмек көрсетілді. Аудан кәсіпкерлері бастама көтеріп, мұқтаждарға тегін азық-түлік қораптарын үлестірді. Келі-келі тауар, барлығы да алғашқы реттік азық. Арнайы көліктерге тиелген өнімдер мұқтаждарға жіберілді. Тиісті жәрдемді алғанның бірі Әліпбаевтар әулеті. 9 бала өсіріп отыр. Отағасы жұмысқа жарамайды. Отанасы да бала тәрбиесімен үйде. Қазір тек ағайын туыс азаматтар көмегімен күнелтіп келеді. Ауданымыздың кәсіпкерлеріне көп-көбірек алғысымыз айтамыз. Осындай біз біргеміз деген акцияны ұйымдастырғандарға. Коронавирус енді шыққалы бәріміз уайымдадық, бірақ енді еліміз, жұртымыз аман болсын деп тілейміз. Ауызашар асы 702 тұрғынға таратылды. Тегіс көп балалы, аз қамтылған отбасылары мен жалғыз басты аналар, көмекке нақ мұқтаждар, әрбірінің үйдейіне азық түлік себеттері жеткізілді. Толы қорапты қабылдап алғандар дән риза, алғыстарын жаудырып жатты. Ауыл азаматтармен ажарлы бастамаға кербұлақтық кәсіпкерлер мұрындық болған. Азды көпті мүмкіндіктерінше қаражат жинапты. Игістерін әлі де жалғастырамыз дейді. Ел жұрт боп ауызастыратымыз қазір мына кішкене ауыр жағдайға байланысты олай болмай қалды. Сондықтан да осы шыраны кәсіпкерлер, осы аудан кәсіпкерлері болып бірлесіп, біз біргеміз акцияны ұластыру үшін. Былай жеке-жеке де бұл шараларды жасап жүрміз, бірақ деген осы жолы бәріміз бас қосып, бірге ұйымдасып жасап отырған жайымыз бар. Еліміздің елдігін нығайту үшін, ауыз бірлігімізді нығайту үшін ондай нәрселер жасалып тұрады, онсыз болмайды. Жалпы Кербұлақ ауданында бүгінде 1300-ге жоқ көпбалалы отбасы бар. 320-сы ай сайын әлеуметтік жәрдем алып отыр. Ал елде төтенше жағдай жарияланған қиын кезеңде тағы 600-ден астамына ауданның атымтай жомарттары қол ұшын созды. 4 миллион теңгеге жоқ көмек көрсетіпті. Камшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Мүгедек балалары бар 12 отбасына азық-түлік жеткізілді. Қайырымдысты біз біргеміз акциясы аясында облыстық Байтерек күндіз болу орталығының ұжымы ұйымдастырды. Мекеме қызметкерлері мереке қарсаңында жақсылық жасауды мақсат тұтыпты. Бір қап ұн, май мен қант тәттілер сатып алып, облысты орталығындағы көмекке мұқтаж жандарға апарды. Қайырымды шарадан қала төңірегіндегі саяжайларда тыс қалмады. Еріктілер көп әрбіріне қандай жағдайда да олармен бірге болатындарын айтып, демеу болуға әзір екендіктерін танытты. Жалпы облыстық Байтерек күндіз болу орталығында бүгінгі таңда 17 көп балалы және 5 жалғыз бастана бар. Күндіз болуымда Байтерек тобының басшысына үлкен рахмет айтам, Айгүл Диханбаев қызына. Және ұжымына үлкен рахмет айтам, осындай жаман дейт кезінде балаларды назардан тыс қалдырмай қамқорлықтарын алып жатқанда көп-көп рахмет. Алланың нұры жаусын, тек жақсылық болсын. Жағдайы төмен отбасы және жалғыз басты аналарымызға, жалғыз басты әке сондай отбасыларымызға көмек жасайық деп жатырмыз. 300 баланың көлемінде өзіміз жаңағы ұжымымызбен жасадық, жинадық өздерінің еркілерімен, өздерінің бастауымен. Сарқан ауданына қарасты Көкжиек ауылы ел ішінде батырлар ауылы аталады. Оған негіз бар. Шағын елді мекеннен Ұлы Отан соғысына 172 адам аттаныпты. Басым бөлігі майдан даласында мерт болды. Тек 58-і елге аман оралды. Соғыста алған жарақаттары мен қарттық өз дегенін алды. Қатарлары жыл санап сиреп, жеңістің 75 жылдығына дейін бірі қалмай тарих қойнауын аттан. Мәңгі өмір жоқ, адам ұрпағымен мың жасайды дейді. Жеңіс сарбаздарының ерлігі ұрпақ жадында мәңгі сақталмақ. 9 мамырда әрбірін еске алып, отан сүйгіштік ерен үлгісін көрсете білген батыр аталар рухына тағзым етті. Ауыл ақсақалы ұлттық қауіпсіздік комитеті зейнеткері Сағидолла Хамидоллаұлы көпке үлгі боларлық үлкен іс жасады. Майдангерлер туралы тарихи тағылымдық шағын бейнеролик дайындатыпты. Оған осы елді мекеннен соғысқа қатысқандар жайлы мұрағат және фото деректер енген. Өскелең буын ауыл тарихын мақтан тұтарлық тұлғаларын біліп жүрсін деген ниетпен. Жеңіс оңай келген жоқ. Жұдырықтай жұмылып анталаған жауға қарсы
тұра білудің арқасында ғана мүмкін болды. Асқан ерлік көрсетіп, жеңіс күнін жақындатқандарын ішінде қазіргі кішкене ғана Көкжиде ауылының азаматтары да бар. Боздақтар кітабына іліккен 33 азаматымыз бар. Бәріңізді жеңіс күнімен құттықтаймын. Жеңіс күніне тосын сый жасады. Талдықорғандық жеті балалы отбасы баспаналы болды. Мерекелік тартуды үлкен отбасына Харекет қайырымдылық қоры жасап отыр. Дәл осы күні баспана кілтін Қожагелдіновтер әулетіне табыстады. Харекет қорының Талдықорған өңіріндегі еріктілері жеңістің 75 жылдығымен құттықтай келіп, бұл отбасын үлкен қуанышқа бөледі. Тәттілер салынған себет ішінде тосын сый да жатқан еді. Текелі қаласынан 5 бөлмелі үйдің кілті, тосыннан түскен таудай қуаныш. Отағасы мен отанасы риза, алғыс айтып әлек. Бәлеңізге рахмет, қуанышында шек жоқ. Қанша болып еді баспанаға? Баспанаға тосқаныма 10 жылдай болып қалды. Еріктілер бұл отбасын алып, жаңа қонысына апарып, үй жайымен таныстырды. Туғандары шашу шашып дән риза. Балалардың көңілі тіптен керемет, бөлмелерін аралап, қуанып жүр. Текелінің жаңа тұрғындарына құтты болсын айтып, қала басшысы да келді. Ақжарма тілегін жеткізіп, жеңіс күнімен құттықтады. Естелік суретке түсті. Осы 9 май мамыр мерекесімен бүкіл жұртшылықты Текелі халқын құттықтағым келеді. Міне тағы да бір көпбалалы отбасы баспаналы болып жатыр. Қуаныштымыз. Баспаналары құтты болсын. Жаңа айттым, жеті баласы бар. Аман келді мен гүлім Қожабектер. Өте тамаша жақсы семья, үлгілі семья болдыңдар. Әсіресе балдарың ертең балаларыңыз осы Текеліде ең үлгілі отбасының балалары деп айтатындай. Жақсы оқыңыздар, жақсы үлгілі отбасы болдыңдар, үлгі балалар болдыңдар, жақсы оқитын балалар болдыңдар деп айттым. Шаһар басшысының айтуынша Текеліде 415 көпбалалы отбасы болса, оның қатары тағы көбейді. Енді бұл отбасы да көпбалалы жанұя ретінде барлық әлеуметтік көмек түрлерін алатынын айтты. Жалпы Харекет қоры Алматы облысы бойынша осыған дейін 9 отбасын үймен қамтыған. Бұл 10-шы қайырлы іс. Харекет қоры құрылғаннан бері бүгін міне 199-шы баспана беріліп отыр мұқтаж жандарға. Сондықтан бұл іс Харекет қоры бар жерде, қайырымдылық қоры бар жерде ары қарай жалғасын табады деген сенімдеміз. Міне осы ораза айының 30 күнінде Харекет қоры Қазақстан Республикасы көлемінде 30 үй, күнде бір үй мұқтаж жандарға, көпбалалы жанұяларға беріп жатыр. Қор еріктілері бұл іске білек сыбана кіріскен. Баспананы алып, құжаттарын реттеп, жаңа иелеріне табыстағанша басы қасында жүрмек. Ал 10 жыл бойы баспана кезегінде тұрған батыр ананың қуанышында шек жоқ. Балаларымның несібесі дейді. Бала шағамның арқасында ғой, осында жетіп атқанымша, осы балаларым аман есен болып, осылай жүре берсін, жолдасым да. Мен сияқты көп балалы аналар осында мен жолымды берсін, істіп бәрі баспаналы болсын. Дәл осылай Рамазан айында тағы бір Талдықорғандық отбасы үйлі болмақ. Харекет қайырымдылық қоры шын мұқтаж жандарға көмек көрсетпек. Алмат Хамид, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Шартарапқа шолу жасайық. Бүгінге әлемде 4 миллион 200 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 284 мыңнан аса адам қайтыс болды. Дәрігерлер 1,5 миллионға жуық науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлемдік ақпарат минут сайын өзгеріп жатыр. Қазір күнде COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркеліпті. Негізгісі ақыш. Мұнда індеттен көз жұмғандар саны көш бастап тұр. 80 мыңнан асты. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 2453, Қырғызстанда 1016, Ресейде 223 мыңнан асты. Нью-Йоркта Кавасаки ауруына ұқсас жаңа дерттен 3 адам қайтыс болды. Оның екеуі бүлдіршін. Жалпы аймақта белгісіз дертке 85 бала шалдыққан. Қазір елде індеттің тарауына байланысты тергеу амалдары басталды. Штат губернаторы Эндрю Комоның айтуынша, жаңа ауру коронавирустан өзгеше. Дерт көбіне мектеп жасына дейінгі балалардан анықталуда. Жергілікті билік ата-аналарға балалардың тыныс алуы қиындаса, дереу дәрігерге хабарласу керектігін ескертіп жатыр.
оңтүстік Кореяның Анмён аралында халықаралық қызғалдақ фестивалі басталды. Жалпы Корея елі қызғалдақ өсірмейді. Көрмеге Нидерланды мен Түркиядан гүлдерді арная келеді. Шараға келушілер биыл 3 миллион түп гүлді тамашалады. Алайда өткен жылмен салыстырғанда қонақтар саны едәуір аз. Былтыр фестивальге 500 000 адам қатысса, биыл тек 100 000 тұрғын келген. Испанияда карантин режимі жеңілдетілді. Өзгеріске сәйкес Мадрид пен Барселонадан өзге аймақтардың тұрғындарына, туған-туыстарына қатынауға рұқсат етілді. Бірақ бір өңірден екінші өңірге саяхаттауға болмайды. Ал кез келген басқосу 10 адамнан аспауы тиіс. Енді аумағы 400 шаршы метр болатын сауда орындары мен мұражай, театр және шіркеулер жұмыс істей бастайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Енді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы, біз өздеріңізбен сәлден соң қайта қауышамыз.